Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, өздеріңізге өткенде уәде еткеніміздей, біздің арқаулы тақырыбымыз ақын Қасым Аманжолов ақында. Ол жайында бізге Марат Азымбаев ағамыз әңгімелеп береді, өзінің зерттеулерімен бөлісе отырып. Үлкі хабарымызда мәке осы кісіге қатысты бір адамдарды айттыңыз ғой. Әзімғали дедіңіз бе, Құрамысып дедіңіз бе, сол жерден әңгімен іліп алып кетсе ары қарай. Құрамысып Ізмұханның апкомның хатшысы болды ғой. Сонда сол кісінің өзінің өмірбаянында жазған. Ол жазады, сол кезде дейді, біз өзіміздің ауылымызда жастар дейді, өзіміз пьеса жасадық дейді, жаздық дейді, пьеса қойдық. Сосын ол кісі өз бетімен оқып, ізденіп, кітаптар оқып, жаңағы қазақ газетінде жазылған, солармен байланыста болған, өзі ізденіп, өзінің білімін көтермін ғой. Ол кісі енді біраз уақыттан кейін келе Батыс Қазақстан осы Оралда апкомның хатшысы болады. Осы жақтың өмірдің кісілерінің айтуы бойынша осы Құрамысып Ізмұханның балдызы, әйелінің сіңілісі балдызы Сақып Жамал. Сақып Жамал болған. Қасымның Сақып Жамалы сол кісінің балдызы болған дейді. Енді осы жерде қарап отырсаңыз, қандай бір өзі бір анандай келісім келіп отырады, иә? Енді осы Оралда 34-ші жылы студия театр ашылады. Сосын ол студия театр ашылғанда 35-ші жылы оның жағдайы нашар болады. Себебі Қасымның Екпінді құрылыс газетінде жазған мақаласы да бар. Бес директор келіп, бес директор кетті дейді. Бұларда оқу құралдары болмаған, киімдер болмаған, оқыту процесі тиісті жүйеде нақты арнаулы білімдері болмаған ғой. Содан кейін келетті жаңағы студия театрдың жұмысының мәселесі апкомның бюросына қаралады. Олар қаулы шығарады, осыны біз жөндеуіміз керек, жолға салуымыз керек деп. Енді соған кімді жібереді? Қасым Аманжоловты жібереді. Қасым ресмилі түрде апком облыс полкомының қаулысыменен жаңағы студия театрды басқаруға болады. Ол кісі 35-36 жылдары жаңағы студия театрды да жұмыс істейді. Әртістерді алдырған екен жақтан алдындардан да қарапай. Иә, ол кісі әртүрлі кадрлар іздейді, оны сұрыптайды ғой. Ол кісіде Қасым келген кезде кім көрінген оққан ғой, ешқандай өнерге қатысы жоқ адамдар жүре берген, енді сұрыптау керек қой. Сондықтан оның кімді Қасымды таңдап алу, мен айтып отырмын, ол Семейде жаңағы Малдыбай пьесасы дедім ғой, қазақтың драма театрын бәрін көрген адам ғой, сол жақта тәрбие көрген. Неше түрлі аспапта ойнайтын қасиетті тағы бар ғой. Тәрбие. Енді оны аспапта ойнау үшін сол аспапты оған ұсыну керек қой. Соның бәрін оның қолында болу керек қой. Жаңағы Семейде оқып жүрген кезде сол аспаптарды оған берген. Яғни ода бір мәдени қазақтың ұлттық өнерінің ортасында өскен. Ешқай ақын өз бетімен шықпайды. Әр қашанда оның шығуы үшін орта керек. Және жаңа қасында жәрдем тілек сияқты жазушылар, ол енді домбырашы өзі керемет. Қазақстан мынау жазушылар одағына келетін болсақ, бұлар Оралда көп болған ғой кісілер. Келіп отырсаң, анау Екпінді құрылыс оқып отырсаң, бұлардың Оралда 34-ші жылы, 33 жылдары жазушылардың, ақын жазушылардың ұйымы болған. Сосын Екпінді құрылыс газетінде бұлардың әдебиет беті болған. Яғни ұйымдасып істеген, ұйымы болған. Ал енді осының жұмысын жаңғыртусын жазушылар одағының жұмысын қалыпқа келтіру үшін Алматыдан 1936 жылы қараша айында Сәбит Мұханов келеді. Сәбит Мұханов неге келді? Себебі жұмысты көркейту керек, дамыту керек. 36 жылы біздің Москвада қазақ өнерінің 10 күндігі болды ғой, көрсетті. Сәбит Мұханов ол кезде төраға болып тұр ма? Жоқ, сол не жазушылар одағы жіберді оны. Ол жазушылар одағының уәкілі ретінде келді. Уәкілі ретінде кірді. Осы кім Сәбит Мұханов, жаңағы біз айтқан Құрамысып Ізмұханмен Орынбордан таныс біледі. Кім
Совет Муханов, из Муханды, былай, кішкене сықақтап, мінездерін, былай, нашар екендігін көрсетіп сүгіреттейді. Аминаны жаңа өмір баян, жаңа екпінді құрылыста жазылған ауыл шаруашылы индустрия қарап отырсам, Ізмұхан ондай мүмкін кейін бұзылған шығар 37 жылы неге Алматыға барғанда билік жоғарғы билік барған, ал ол сол кезде ұйымдастырушы болған, ұйымдастыра білген. Қасым Аманжолов театрдың жаңағы театр студияның арнайы білімі болса да соны ұйымдастыра білген. Қасым ұйымдастырушы, Қасым өзімшіл емес, Қасым жеке өзінің қоғамынан ақындардан ешкімнен жеке жүрген жоқ. Ол Қасым қазақтың ұлттық, сондықтан біздің осы Оралда жазушылардың одағында ұйымы мықты болған, ұйымшыл болған. Ұйымшыл болған. Ұйымшыл қоғам. Иә. Сосын 34-ші жылы Оралға Қажым Жұмалиев Каспийді бітіріп келеді ғой. Каспийді, қазақтың пединституты. Ол кісі осында Оралда пединститутта жұмыс істейді. Келесі салысымен ол кісі әдеби үйірмесін құрады. Әдеби үйірме Қазақ әдебиеті газеті шықты ғой Алматыда. Соны тарату үшін насихаттайды елдің. Қарап отырсаңыз, бұл жақта Оралда ұйымшыл болған. Ұйымшыл өнерде, өмірде, өндірісте бір-бірімен біте қайнасып, жатқан қайнап, бір-бірінен бөлек-бөлек жүрген жоқ. Өндіріс, өнер, өмір, өнер. Бәрі бірге бір қайнасып, осы ортадан шығады Қасым. Қасымның сондай өте үлкен тұлға болып Алматыға келуі, ол қоғамшыл болған адам. Ол жеке жүрген өзімшіл өз пайдасын ойлаған адам емес. Сосын келіп ана ортаға келгенде, Алматыға келгенде, әрине оған қиын тиді. Ол жақта көп жан жақтан жиналды ғой енді. Әдебиет дегеніміз ақын жазушылар тәуелді бәрібір бюджетке қарайды ғой. Газет болсын, мақала болсын, бәрін түгін бюджетке байланысты. Ол кезде партиялық тартыс қалай болды, әдеби ортада да ақын жазушыларында сондай тартыс болды. Жеке бас. Қасым қандай ортаға түссе де пісіп шыңдалып барғаннан кейін өзінің арынан екпінінен тайған жоқ қой. Адал болды. Адалдық Қасымда ол поэзияға да адал болды. Ол кісі айтады ғой, поэзия өтірік айтпады. Асыл жарым дейді. Поэзия асыл жар, тек өзіңе тең болсам дейді. Көрдіңіз ба, қалай бағалайды ол поэзияны? Поэзия асыл жар, тек өзіңе тең болсам дейді. Қазіргі ақындарға, жалпы өлең шығарушыларға, жазушыларға ескертіп отыр Қасым. Поэзия асыл жар дейді. Асыл жарға балайтты айтады, тек өзіңе тең болсам дейді. Мәселе қазіргі өнерде де, өмірде де мәселе тең болу. Тең болу. Сол кейде көбі деген ақын өлеңінде кереметте, өмірде өзі. Ондай болмай жатады. Иә, жоқ, оны өмірге поэзия. Ал енді поэзия дегеніміз не? Поэзия дегеніміз жоқтан бар болу. Адам өзінің Құдай берген, шама шарқынша Құдай берген қабілетін шығара білу керек. Қасымның қасиеті, Қасымның ынта жігері, берігі, ол өзінің бойындағы Алла Тағала берген өнерді неше түрлі қырын ол кісі шығара берді. Өстіп арындап, жалындап, жанып жүрген Қасым ұзақ науқас. Енді оны қандай дертке шалдықты? Мысалы, мен айтайын, Қасымды ішті дейді. Сондай айтқыштар бар, оны 34-ші де жазды ішті деп. Бірақ осындай өнерін жан жақты қырлап, соны жарқыратып алу үшін ерік жігер керек қой. Ал ол ішіп жүрсе, ол қалай өлең жазады, қалай анандай ақын болып шығады, айтыңызшы. Бұл сөз берді. Сондықтан бәрі ол күндестік. Күндестік. Көрілмеушілік. Аққа күйе жағу, қаралау. Міндетті түрде ол әгі, ол түрмеде жатқан жоқ. Біреудің басын жарған жоқ. Мұрнын бұзған жоқ. Сондықтан оны ішкіштеп атаулары дұрыс емес. Ол кісіге әсер еткен эпиграммалар.
Оксилер кол могол чулуп ап сөйлейді ғой қасым. Олар ақын жазушыларға арнап эпиграммалар шығарған ғой. Сонтан эпиграмма деген өте бір сын сияқты ғой. Кол могол тиет, оқ сияқты. Біратарлар дейді. Я, біратар. Біратары көп болғаннан соң жақтырмаған. Өлеңінің өрттілігі сонда, яғни дауылға деген дейді айтады ғой. Өртке деген дауылдай. Бір адуын кейде қасымды ойлайсың осы төбелес құмар емес пе екен деп қаласың да, бірақ ол ұстамдылық сабырлық барда ана өлеңіндегі махамбеттікінде екпіндері бір төбелес, ол төбелесе білген. Солай болу керек. Сөзбен солай болу керек. Біз мысалы бала шағаларымызды ұрпағымызды дайындағанда айтуымыз керек, өмір оңай тимейді. Біз түсіндіруіміз керек, міндетті түрде адамның, әр адамның бойында қызғаныш бар, күндестік бар. Күндестік болғандықтан ортада бақастық болады. Соған сен дайын болуың керек. Ол жаңағы бақастыққа, күндестікке, қызғанышқа, көрелмаушылыққа ақын қасым ақын өзінің білімділігімен келді. Білімділігімен. Ол ана осында Оралда жүргенде өзінің мақаласында жазады, кітап оқып, өзін өзі білімін жоғары көтеріп отырған. Яғни жаңағы құрамысыпты айтып отырмыз ғой, құрамысыпты. Ол да өз бетімен оқыған адам, ол талап еткен. Өзін өзі ізденіп, өзін өзінің көтерген. Ол мысалы Қасым Аманжолов Мұхтар Әуезовке жазған өлеңінде айтады, өзіңіздей өссем деп едім дейді. Қараңызшы, ол өзінің алдына Мұхтар Әуезов той, а Мұхтар Әуезов ғұлама ақын ғой, ол кісі сүгіретші, ол кісі күрескер, 19 жасынан күреске араласқан алаштың да болды, совет үкіметінде де, партиясында бәрінде күресті, ол кісі күресе болған адам, және білімді болған адам. Қасым бірінші кезекте білімді адам. Ол пысық емес, атқа мінер емес, шолақ белсенді емес. Ол кісі қоғамның өміріне тікелей шын көңілімен адалдықпен араласқан, ол кісі ұйымдастыра білетін адам, қолынан іс келеді, қолынан іс келген адамнан қорқады. Ал қорыққан адам бірінші жұмсайды жұдырықты. Сондықтан олар Қасымға Алматыда жұдырықты бірінші жұмсады. Бірінші олар бастады. Олар Қасымның дауыл дедік қой, оның білімінен, білімділігінен қорықты. Сөздің арасы бөтен сөзбен болғанса, ол ақынның білімсіз бишересі деді бұл. Сонда Қасым білімді болды, өнерлі болды, күрескер болды, ұйымдастырушы қабілеті болды, бірақ оған жұмыс қызмет бермеді, әдейі бермеді, қасақана бермеді, өлсін, құрсын, ауруға шалдықсын деді. Шалдырғанда сол жағдайы болмады, тұрмысы болмады, тұрмыс адамды билейді ғой. Былай қарағанда қанша аспапты біледі, өлең өрт, сымбатты, мықты, өзін сөзбен де қолмен де қорғай алатын қазақтың азаматы ғой осындай. Ат ойлаған. Және Оралда да, Алматыда да жүрген жерінде ду көтеріліп, бұған көп сұлулар, қыздар ғашық болу керек қой, ғашық болды да. Әрине болды. Иә, негесін ол жігіттің сұлтаны еді ғой. Иә. Енді мынадай бір сұрақ қойғым келеді. Жұмекен Нәжімеденовтің күнделігі бар, күнделік жазған. Иә. Бұл кісінің күнделігі болды ма екен? Қасымның да күнделігі болған. Оның күнделігінде көп дүние жазып кеткен. Ол кісі жаңағы Сәбит Мұқанов пен Дмитрий Снегин бүкіл қаржыны өздері ұстап отыр, өздеріне ғана қызмет етеді деп өз пайдасын көріп отыр. Мен не жаздым деген өлеңі бар ғой, мен не жаздым деп соңға түскендей осындай бір. Яғни оны өнерін танып білгендіктен алға шығып, ол үлкен шоқ жұлдыз ғой, енді Маржан, інжу Маржаны, Қасымның өлеңдері, оған жол бермес үшін бұлар тек қана бір амал қалды, тұрмыстық тұрғыдан қыспақ қалу. Пәтерде бермеуі де мысалға? Жоқ, онда не пәтерден бұрын, ол кезде карточкалар болды, неше түрлер болды ғой. Сондай әлеуметтік жағдайларға қол жетімділікке жол бермеді. Қыспақ қалды, оған бермеді. Мен сізге айтайын, нақты дәлел. Бізде Иген Сартов деген ақын жазушы болған. 1948 жылы ол кісі Лавадағы өмір деген поэма жазады. Онысы бірінші өлеңі неде Қарағанды, советтік Қарағандыда жарияланған. Енді сол кісі неге барады? Алматыға барады да жаңа поэмасын шығармақшы болып, Қазақ жазушылар одағындағы барғанда Тайыр Жарақов айтады, сен мына өлеңіңді редакциялау керек, жөндеу керек, сен Қасым Аманжоловқа бар дейді, сол редактор болады деп. Қайдан екенін білмеймін, Иген Сартов барады да Сәбит Мұқановқа жолдайды, жолығады. Сәбит Мұқанов ол кезде жазушылар одағының бастығы ғой, хатшысы. Сонда Сәбит айтады,
сен қасымды қайтесің, өзіңді жөнде еласың. Ертең мұна баспадан шыққанда қасым редактор деп көрсетілсе, ел жұрт айтады, әрине күшті керемет қасым ақын мынаныкін жөндеп шыққан ғой деп сөз қылады деп. Сонда ол егін сәртіпті жан ашып тұр ма? Жоқ, редакторлық болатын болса, ол үшін ақша төленеді ғой. Редактор, қасымды редактор боғыздыртпай, қаражаттан қағып тұр. Қағыс қалдырып отыр, көрдіңіз бе? Бұл бір көрініс қана. А ондай көрініс, ондай әрекеттер мың санлы болған. Мұхтар Әуезовпенен екеуі қалай шайқасы Сәбитпенен. Мағжан Жұмабаевқа әдеби процесс ұйымдастырған Сәбит Мұқанов қой. Күн Сәбит Мұқан Мағжанға сот процесін ұйымдастырса, Мұхтар Әуезовті ұрғыласа, оған қасым не? Ол әдісін алды да, жаңағы тұрмыстық жақтан, әлеуметтік жақтан қыспақ қалды, шектеді, шеттетті, сосын сынай бастады. Өрескіл сындар шығара бастады. Осын оның жүйкесіне тие ме? Тие. Дұрыс па? Марат Ақтырғайұлы, шынында да біздің зиялы дейтін, ақын жазушы дейтін елдің назарында болатын адамдарымыздың мінездерінің қарама қайшылыққа түсуі бір 5 жылдықта, 10 жылдықта керемет болып келетіп қайтадан құбылуы, өзгеруі осы мына кеңестік идеология әсер етті, мінезді құбылтты. Жаңағы Сәбит Мұқанның жазушылығы, романдары, әңгімелерімен өстік қой. Yeah. Керемет. Бірақ жаңағыдай басшылық қызметтегі мынадай көлеңкелі істері адамды ашықтатады, осындай қайталанып жатады. Кеңес енді кедейден шығып атқа мінді, Торғайға бара жатқанда да айтады дейді ғой, жаңағы тексеру өледі. Анда Міржақыптар, Жүсіпбектер болса керек. Иә. Yeah. Сонда алдына да кіші береді дейді Сәбит. Барып хабарла, қазір біз келеміз, большевиктер. Ана қаладан шығып кетсін, қашып кетсін деп. Бір жағынан жанашырғасын қорғайды. Екінші жағынан жаңағы кеңестің тапсырмасын орындайды. Мынада келіп жаңағы жаудағында мынадай қысастықтар жасап жатады. Осындай нәрселермен адамның қарама-қайшылық бейнелерін қараймыз да, негізі танимыз. Мүлдем қарақылды жағысып сенбейсің, өйткені өзіңнің қазағың. Адам мінезі ғой. Адам мінезі. Абай айтқан ғой, ақыл менен білімді сақтайтын мінез дейді. Мінез ол сауыт. Мінез деген сауыт дейді. Сол мінез бұзылмасын дейді. Және сол мінездің табандылығы дейді, ар мен адамшылық үшін болсын дейді. Және би дейді, бір күн жақсы болып, күн үнемі жақсы болмайсын дейді. Иә, содан мынау мінез, адамның мінезі құбылмалы. Совет үкіметі орнаған кезде, сол кезде бұлай бәрі құбылып нетіп отырды ғой. Әркім өз пайдасы үшін өмір сүрді, өз тұрмыс үшін. Сол кезде Сәбит Мұқанов таптық көзқарастан өзінің малсы жалсы болған алға алып шығып, бұл менің қоғамым, менің өмірім деп, менің билігім деп солай кетті. Ал қасымдар ол қалай өсті? Өзінің даладан, табиғаттан, ата бабадан, ауыз әдебиеттен, қазақтың өзінің алған болмысы білімін, мінезін қалпын өзгертіп кетті дейсіз ғой. Көрсеткен жоқ қой, сол несімен сол күйетті. Иә, сол ынтымақтастығы, қоғамшылдығы, кішіге бұрылуы, ағаны сыйлауы. Иә, иә. Әйтпесе Сұлтан Махмұдты көтеруі, Мұхтар Әуезовті жаңағы таяқ жеп жатқан бұларғанда үлгі тұтуы, ол үлкен жүрек. Кең болған ғой. Иә, кең. Ол көпшіл болған адам, халықшыл, ұлтшыл болған адам. Ол қасым ана ортаға сыймады ғой. Ана ортаға, Алматының ортасына сыймайтын еді. Сондықтан ол бір жағынан кетіп қалу керек еді. Жаңа Хамит Ерғалиев айтады ғой, ауырып жатқанда қалсырай барған кезде ол ауруына қиналып басқан жоқ дейді. Өлемеу деп. Бір жазылып жатқан өлеңінің аяқталмай қалған ойы. Иә, иә, иә. Соны ойымдап отыр. Енді ол кісі өзі қасым айтады ғой, елім мені өлеңнен құя салған деп. Сомдап құя салған ғой, құя салған. Бұл кісі өте Құдай берген талант болған, Құдай берген. Сосын Құдай сезімді берген оған. Оған қайрат берген, күш берген, соның бәрі буып тұр ғой, бұрқырап, дауыл, жалын, от болып тұр ғой. Қасым қазақ поэзиясының Прометейі ғой. Прометей. Поэзия Прометейі. Біз ол үшін Қасымды зерттеуіміз керек. Қасымның әрбір өткен жылын, жолын, соның бәріне түсуіміз керек, зерттеп, мұрағаттардан алып, ұрпаққа көрсетуіміз керек, жеткізуіміз керек. Міне,
осындай үлгі өнеге алатын біздің ұлттық ақындар бар деп. Енді бір 10 минуттай уақытымыз бар. Оралға қатысты. Тағы не айтасыз? Қандай ойларыңыз? Қалып қоймасын, көпшілікке жетсін. Оралға қатысты бір айтарым. Енді бәрібір біз Оралды айтсақ, қасымға соқпай кетелмейміз. Дұрыс па? Біздің қасымның ең бір күшті поэмасы ол Абдолла туралы ғой. Енді сол Абдолла менен қасымның бейнесін, өмірін осы Оралда біз көкке көтеріп, жақсылатып, сомдап көрсетуіміз керек. Екі дос. Әрине. Махамбет пен Естай сияқты, Халил мен Жаханша сияқты. Екі ақын, әрине, екі ақын. Жас кезінен осында Орал мәдениетіне, қазақ мәдениетіне, өнеріне қызмет еткен қажымас қайраткерлер ғой. Олардың өзі сол кезде тірі болуы, өнерлі болуы бізге пайда ғой қазаққа. Біз бар деп айта аламыз. Сол бар деген адамдарымыздың мысалы жүрген жерлерін көрсетуіміз керек. Қасым өлеңінде айтады ғой, советтік көшеде. Советтік көшесінде өмір сүрген. Советтік көшесі қазір бізде Назарбаев даңғылы. Назарбаев даңғылы. Назарбаев даңғылында жаңағы екпінді құрылыс газетінің редакциясы орналасқан. Егер де біз осы қазақ халқы болатын болсақ, Оралда жаңағы екпінді құрылыста жазушылар одағы болған, онда Сәбит Мұқанов келген, Абдолла болған, Қасым Жұмалиев болған, көп бүкіл біздің оралдық ақын жазушылар болған. Солардың естелігі ретінде біз сол үйді, қазіргі сол ғимаратты, екпінді құрылыс редакциясы болған ғимаратты, онда тек қана Абдолла мен Қасымның осында болды қызмет істе деген тақтасы тұр. Біз соны ақын жазушылар үйіне айналдыруымыз керек, музейіне. Соған сол үйді біз мемлекеттіктің меншікке аударып алуымыз керек. Қалай болса да ол тарихи дүние, тарихи құжат. Өзі ұсқын сұрт келбеті тарихи өзі. Әдемі ғимарат. Назарбаев даңғылы, Оралдағы Назарбаев даңғылы ұлттық бейнеге айналу керек. Ұлттық біздің өзіміздің түгел барымызды көрсетуіміз керек. Шын айтасыз, бізде мысалға Толстой тоқтат, Короленко тоқтат, Пушкин тоқтат деген сияқты тақтылар тұр. Және олар музейге айналған Пушкин. Енді шынында да қазақтың осында зиялылары тоқтаған жерді сіз айтқандай бүкіл алашорда жасап атсақ ұрпаққа қандай тәрбие болады? Бүкіл алашорда, бүкіл алашорда. Мысалы Чапаевтың ескерткіші бар, вокзалда Оралда. Мысалы Чапаев азаматтық соғысқа қатысты, бірақ ол азаматтық соғыс Ресейдің соғысы болды ғой. Олар бір-бірін бауырларын бір-бірін соғыстырды. Қасым мен Абдолла екеуі бірге бірігіп фашистерге қарсы соғысты. Біз неге Қасым мен Абдолланың екеуінің ескерткішін қоймаймыз? Сол ескерткішке республика көлемінде бәйгі жариялайсақ, кімдікі жақсы, қандай ұсыналады деп. Біз Абдолла мен Қасымның ескерткішін екеуінің бейнесін бірге қоюымыз керек. Жалғыз сұранып тұр ғой, яғни жастарға иә керек тәрбие береді. Мысалы мынау Жұбанов бар ғой, Ахмет Жұбановтың ағасы Құдайберген Жұбанов. Осы біздің ақтөбелік. Ол кісі айтқан, егер де Құдай қала бір сәті болып біз тәуелсіздік алар болсақ дейді, соның өзінде дейді көрші империялар сенің дұрыс билік етуіңе, дұрыс өмір сүруіңе мүмкіншілік бермейді. Солай ғой. Сондықтан біз өзіміздің ұлттық мүддемізді қорғауымыз. Бұл жер қазақтың байырғы жері деп конституцияда анық айтып жазылған. Сол конституциялық негізінде біз дұрыс көзқараспен келуіміз керек. Біз өзіміздің ұлттық мүддемізді қорғауымыз. Себебі қазақ әлемде жалғыз. Сіз батыл пікірлер айтып отырсыз. Кейбір саналар бұған әлі дайын емес. Бірақ мен жақсы қабылдап отырмын. Мемлекет тәуелсіздіктің тұғырын нақтап бекітуіміз үшін біз өзіміздің бет бейне келбетімізді көрсетуіміз керек. Өйткені кеше байқап қалдық қой, империалдық пиғылдағы, империалист пиғылдағы адамдар сенің түрің қазақ болсын, артыңа көк туын іліп қой. Біздің әскери адам айтып отыр, генерал мен полковник па, сен орыссың дейді. Өйткені сен менің тілімде сөйлеп өтсің, орыс мәдениетін қолдансың. Сондықтан тілің қазақша, дінің өзіндікі болу үшін көшедегі келбет, отарсыздандыру, ұлттандыру.
маңдайшалар қазақша жазылса, сосын жаңа ескерткіштерің, өзінің тұлғаларың болса, сен оған құдай деп танбайсың, бірақ мақтанасың, менің тарихым осы. Мысалы, мынау Жуан, Жуан Молдағариев. Ескерткіш. Ескерткіш бар ғой. Соның маңайына жер бар жақсы. Ақын жазушылардың аллеясын жасаса. Мынадай тақшалар, онда неге тиімді? Себебі ол жаздың кезінде ана жерде елдің бәрі серуендейді. Ана жерде жаңа боз қараған өседі. Иә, сол кезде мынандай тақшалар қойып, соның бәрі біздің ақын жазушылардың түгін сүгіретіні үшін шағын-шағын мәлімет ретінде қою керек. Неге? Оның өзі насихат, оның өзі саясат, оның өзі ұлттық бейне. Ол сыйлау деген сөз. Сосын ойлады, қарашы қазақтар өзінің бұрынғы өтіп кеткен ақындарын, қайраткерлерін қалай сыйлайды, қалай бағалайды. Өзің сыйла, жат сенен түңілсін деп айтады. Иә, жат жанынан түңілсін дейді. Біз сондықтан осы біздің тұңғыш президентіміз, елбасымыз Назарбаевтың даңғылын ұлттық үлгілі, өнегелі даңғылға айналдыруымыз керек. Ол бүкіл Қазақстан бойынша Назарбаевтың даңғылында бүкіл ұлттық біздің мәдениетіміз, тарихымыз тұру керек. Өйткені әңгімеңіздің, сөзіңіздің бәрі рас. Мен тарихқа бойлап қараған кезде, сонау азамат соғыс жылдарында бұны тек бір әлгі большевиктер қорғаған сияқты көреміз ғой. Олай емес, қаланы қорғауда ақбардияшылардың Алашорданың әскері және жай ауылдың қазақ жігіттері кеудесінде жүрегі соғып тұрған бәрі атсалысқан екен. Қорғаған осы жерді қорғау. Өйткені бұл қала жер қазақтікі. Иә. Өзен су қазақтікі. Ол мына жақтан келіп, ақбардияш мына жақтан қызыл қайсы кеседі? Иә, Комурч дейді, Дутов дейді, Колчак дейді. Бітісіп атыр ғой. Иә. Бірақ жер қазақтікі. Қазақ өзінің жері үшін көтерілген. Бәрімен шайқасты, иә. Көтерілген екен. Иә. Қаншама ана ауылды келіп, ана ұстатан алып кетеді, атын алып кетеді, түйір басын алып кетеді, шанасын алып кетеді, тамағын алып кетеді. Иә. Неше түрлі зорлығын бұл жасаған. Сонда халық сақтап қалу үшін Алашорданың адамдары үлкен жұмыс жүргізген екен. Біз оны әлі зерттеу аз осыларға келмей жатырмыз. Мына айтқан әңгімеде осымен ұштасады. Әңгіменің ізігін тартсақ, түйіндесек. Орал қаласы десек, мысалы, Орда дейміз, иә? Орал қаласы неге Ақ Орда деп атамасқа? Енді бұл әлгі орыстың Екатерина қатын патшасы Пугачевтің бүліншілігіне де байланысты Оралск деп таңды ғой енді. Орал өзеніне байланысты Мәскеуден бермен қарай. Енді Оралда ол түріктік атау ғой негізі. Солай келді. Негізі Жайық деп аталды деп айтады. Сосын оны қазақ өзіміздің тілдік мәнерге салып Орал деп атап алдық. Бір жақтан алысқа кеткен сапардан Орал деген сияқты бір Орал деп сөйтіп алдық. Жер су аттары өзінің атауымен болған жақсы. Өзінің бұрынғы тарихи баяғыдан байырғы ілгі заманнан ано әлімсақтан келе жатқан атын зерттеуіміз керек, ол үшін табуымыз керек, ол үшін ғалымдар сөз айту керек. Негесің мына кеше сол Орал 24-ші қаңтар дейді аңаған 19-20 жылдары азат етіп Оралды босатқан кезде Жайық деген атау қайтып келген екен, Жайық деп. Сосын ол атты қазақтар яйік деп кетті өздерінің дініне салып, бірақ ол Жайық қазақтың сөзі ғой, түріктің сөзі. Сөйтіп келіп қайтадан, бірақ бүкіл құжаттарда Оралға көшкен, сөйтіп ол Орал болып кетті. Енді халыққа сіңісіп кетті. Бұл да дегенмен бүгін көкейден сізден біздің шығуы дұрыс қой. Қоғамдық талқыға ұсыну керек. Қоғамдық, мысалы жаңа Қасымның көшесі дегенде, оның бәрін біз қоғам болып талқылауымыз керек. Қоғаммен кеңесу керек, ақылдасуымыз керек. Ашық әңгіме жүргізуіміз керек. Орал қаласының атауына да солай ашық әңгіме жүргізуіміз керек, түсіндіруіміз керек, насихаттауымыз керек, көрсетуіміз керек. Сонда басқа жұртта келіседі. Я, рас екен ғой мынау. Қазақтардың байырғы жері, қазақтың отаны. Әйтеуір неше түрлі айтқан кезде ұлттық неге келуіміз керек қой? Мен түсінемін. Яғни біз өзіміздің ұлттық оралымызға оралуымыз керек. Жақсы аға, мен сізді түсіндім. Көп рахмет, ой түйткісі алатын әңгіме айттыңыз Қасым жөнінде. Көп рахмет. Қадірлі көрермен достар, осымен біздің тарихтан тағылым бағдарламасы аяқталды. Көріскенше күн ашық, ойымыз азат, рухымыз асқақ болсын.